Бүгін қандай кино көреміз сен кеше? Хаминмен кездестің бе? Неге мен өтірік айтқандай сөйлеп тұрсың? Арнайы АБК студия ұшымды басталды. Дыбыстандар Ако және Эмма. Үндемеген сайын түсініспеушілік көбейе береді. 9 бөлім. Таң атпастан сабақ оқыған қиын ба? Иә, аздап. Менің де ет жегім келеді. Сен мектепке ұйықтау үшін ғана барасың, етті не істейсің? Анашым, ет берші. Басқалар үшін бұл қарапайым дүние болса да. Мектепке барып білім алайын. Сау бол. Сәттілік. Сабақ оқымайсың емес пен несін үлкен сумка алғансың? Мен үшін көңіл күйінді жабырқататын нәрсе. Мен әпкемді жек көремін. Іздеу, әпкемді жек көремін. Сақындатқышты қосып едім, ол болса қылқындырып тастағым келеді. Бүгін немен айналсамыз? Бүгін қолым бос емес. Неге? Бүгін серуен темсіп келісіп едік қой. Кешір. Кездесуің бар екенін ұмытып кетіппін. Біздің атақты жұлдызымыз Кимхананы көру қиын. Бүгін киноға барамыз деп келісіп едік қой. Иә, мультфильм. Кино көруге ме? Бүгін киноға барамыз. Тағы да барасыңдар ма? Олар кеше барды ма? Саған айтпады ма? Кіммен кездесесің? Жігітпен бе? Досыңмен бе? Сүйіктіңмен бе? Басып болса қалай есінен аусайын деген сияқты. Мынаның не айтып тұрғанын қараңдар. Сауда дүкені Хана. Хана сауда дүкені. Мынау не өзі? Екеуің шағын бизнес ашып алғансыңдар ма? Екеуін суретке түсіріп алу керек. Сен романтикалық киноны ұнатпайсың ба? Иә. Сен Жақсы. менімен бірге бір рет болсын көруің керек. Жарайды. Айтсаң болғаны. Ұмытып кетпе. Ей, мынаны қара. Ол не? Тадам! Оңтайлы сәтті пайдаланып түсіріп алдым. Екеуі кездесуге барған секілді. Сонымен бүгін қандай кино көреміз сен кеше? Хаминмен кездестің бе? Құрбымның үйіне келе жатып Хаминді кездестірдім. Үйлеріңнің арасы алыс емес пе? Онда тұрған не бар? Неге мен өтірік айтқандай сөйлеп тұрсың? Жоқ. Мен онда ештеңке айтпадым. Қыздар, ертең кино көруге барамыз ба? Ертең қосымша сабақтар да жоқ. Мен бармасам да Боранмен барсаң болады емес пе? Екеуің онсыз да бір қосымшаға барасыңдар. Парақшаларыңа қарасам екеуің менсіз де уақытты көңілді өткізесіңдер. Не деп тұрсың? Кеше бүгін серуендейміз деп келістік қой. Сондықтан да екеуің мен сенен Хаминмен неге кездескеніңді айтпадың деп сұрадым. Әңгімені бұрма. Хаминмен кездескеніңді неге айтпадың деп сұрадым. Сендер де маған ештеңе айтпадыңдар ғой. Сендер де? Үшеуміз де ірімшік қосылған попкорнды жақсы көреміз емес пе? Соған бірге тапсырыс берейік? Керек емес. Айтатыныңды бұқпай айт. Айналшықтап жүре бермей. Бірінші сен айт. Саған мен ұнайды ма? Ей, Хана, не болды? оқусының меңгерушісі шақырып жатыр. Не? Әлгі қыздарға көз салатын ағай ма? Шын ба?
Meni mi? Kiyimxona ма, do'xona ма? Нақты кімді шақырды? Ол жай ғана Хананы шақыр деді. Соны айтуға келіп тұрмын. Жақсы. Мені күте тұр. Неге? Керек емес, өзім ақ барамын. Бәлкім сен емес, мен іздеген болар. Бірге барайық. Бәрі жақсы ма? Ештеңке айтпады ма? Сендерге тиіскен жоқ па? Жоқ. Бірге кірдік емес пе? Бәрі жақсы. Жек сұрын. Істеп жүрген халыққа жайып салса ғой. Қыздардың бәрін біртіндеп шақырып алып. Екеуің бірге барғандарың жақсы болды. Келесі жолы менімен демемісі шеуімен бірге барыңдар. Дәретханаға барып келейін. Маған барып дайындалу керек. Сыныпта кездесеміз. Өмірім не болып барады? Анашым, бүгін жоқтау күні, ертерек кел. 3 баласы бар емес пе? Неге мені ғана жұмсай береді? Үлкендердің айтуынша, үндемеген үйдей пәреден құтылады. Анашым, геймер болуыма рұқсат беремін дегенің қайда? Бірінші оқуымды оқы дедім емес пе? 5000 вон жетеді. Жоқ, 3000. Жоқ дедім ғой. Бүгін жоқтау рәсімі, тез үйге кел, дайындалу керек. Қарғыс атқыр. Сен үшін төлеп қойдым. Рас па? Неге романтикалық кітаптардың кейіпкері бола қалдың? Әйтеуір сөйлеп қалу керек. Сен неге бұл жерде жүрсің? Ал сен ше? Анам осында екеніңді біледі ме? Мен бәрін айтып беремін. Бәрібір айта бер. Маған анам ақшаны өзі берді. Үндемеген үйдей пәледен. Айтпақшы, анам сені іздеп жатыр. Сені қайда жүр деп сұраған. Құтылады. Үндемей жүре берсең, мен бүгін тамақтанғым келмейді. Киімхана екеуің бара беріңдер. Жоқ, екеуің бара беріңдер. Мен диета ұстап жүрмін. Ортасында қалып қоя бересің. Сендерге не болған? Екеуің бармасаңдар, мен де бармаймын. Ештеңе жемеймін. Ханамен барып қайт. Меніңше ол менімен бірге бір үстел басында отырғысы келмейді. Мен онда ештеңке айтқан жоқпын. Ендеше айналшықтамай айт. Бұлай құбылудың себебі неде? Әпке, аяқ киімімді сен кидің бе? Өлдің. Мен сені қой киімді киіп кеттім, жарай ма? Қарсы болсаң анама кешен естігеніңді айтам. Екі оттың ортасында жүремін деп, бәріне үйренетін болдым. Кешір. Сенсіз кино көруге барғанымыз үшін, саған ескертпегеніміз үшін кешір. Бірақ сен әрдайым бізді тастап өз шаруаларыңмен кетіп қала бересің. Сендерді ме? Бірақ үлкендердің айтуынша, бәріне бойың үйреніп кетеді. Кейіннен тіпті жаның ауырмайтын болады. Сендер Борам екеуің біз. Ал менмін бе? Қыздар, доғарыңдар. Борам, қоя тұр. Бұлай деп айтуға не себеп? Әлі де түсінбедің бе? Жақсылап ойланып көр. Жаңа ғана не айтқаныңды ұмытып қалдың ба? Мен не үшін ұрсып жатқанымызды түсінбей отырмын. Біз ұрсып жатқан жоқпыз. Тек сен бәрін өзіңе көп алып отырсың. Ей, қайталаш. Не дедің? Қойыңдаршы болды. Қойыңдаршы дедім ғой болды. Борам, кешірші, біз енді ұрыспаймыз.
Сен екеуің де жаман адамсыңдар. Екеуің ұрсып жатқанда екі оттың ортасында мен не істей аламын? Неге мені ойламайсыңдар? Екеуің осылай ұрсып жатқанда мен не істей аламын? Үйімдегі жағдайда онсыз да қиын, ал оған сендерді қосылып алдыңдар. Әпкем студент болғандықтан оған жол ашық. Ал Чхебан болса үйдегі жалғыз бала. Ал мен ше? Борам, кешірші бізді, енді ренжіспейміз. Жоқтау рәсіміне дайындалып, әпкемнің киімдерін киіп, одан қалса екеуіңнің араларыңда қалдым, мен қайтейін? Маған ақшада, киімде, интернет-кафеде ет те керек емес. Мені екі оттың ортасына қалдырмаңдаршы. Жыламашы, Борам. Үлкендердің айтуынша, үндемеген үйде пәреден құтылады. Бірақ біз енді ренжіспейміз. Үндемеген сайын жүрегіңдегі жара үлкейе береді. Мен саған тәтті алып беремін. Жақсы. Осыдан тағы ренжісіп көріңдер. Айтпақшы, Доха, саған шынымен де Хамин ұнай ма? Бәрі жақсы ма? Жаңа жылап отыр едім, енді күлгім келіп отыр. Болды енді, жылама. Ренжіспеңдер. Жылаған кезде сонда сүйкімді болып кетесің. Білемін. Болды енді, қой дейін. Сүйкімдімін бе? Сендер татуласыңдар ма? Иә, сондықтан жылауды қой. Бізбен бірге тамашалағандарыңызға рахмет. Дыбыстағандар Ако және Эмма. Аударған Вой концерт тобына алғысымызды білдіреміз.